Чехиялық ғалымдар коронавирусты жоятын қағаз ойлап тапты. Сынақ кезінде оның COVID-19 сияқты вирусты 10 минуттың ішінде 70%-ке жойып, жарты сағатта толықтай жоқ қылып жіберетінін көрсетті. Тың жоба алдағы уақытта медицина мен қаржы саласында қолданылуы бастауы мүмкін. Толығырақ келесі материалда. Коронавирусқа қарсы күресте нағыз қорған болатын жоба COVID-19 індеті шыққанға дейін қолға алынған. 5 жыл бұрын бір топ чех ғалымдары бір қатар вирус ауымен ғана емес, қағаз арқылда берілетін анықтайды. Осы кезде қауіпсіз қағаз шығару идеясы пайда болады. Зерттеуді бірнеше орталық бірігіп жүргізеді. Нәтижесінде химиялық процестерді тексеру институтының мамандары ірі қағаз компаниясымен бірлесіп, мырыш пен күмістен тұратын сұйықтық бактерияны жоятынына көз жеткізеді. Бастапқыда жоба кедей елдерге арналған еді. Институтқа осында мемлекеттерде қағаз арқылы түрлі аурулардың таралуын тоқтататын жолды ойлап табу туралы өтініш түскен. Мысалы, қағаз ақшалар арқылы. Коронавирус індеті шыққаннан кейін жаңа зерттеулер қолға алынды. Тәжірибелер мына сұйықтықпен COVID-19-ды жоюға болатынын көрсетті. Жобаның басты демеушілерінің бірі Чехияның ірі қағаз баспасы. Бірлестік оған 1 миллион евро бөлді. Мемлекеттік технологиялық агенттіктерде қолдау көрсетеді. Нәтижесінде ғалымдар вирусты жарты сағаттың ішінде толық жоятын қағаз ойлап тапты. Енді мамандар оның әрекет ету уақытын 5 минутқа дейін азайтуды көздеп отыр. Ғалымдар бактерияларды не өлтіретін әзірге толық білмей отыр. Бірақ бұл маңызды емес. Ең бастысы вируспен күресу әдісі табылды. Енді тек жобаны Чехиямен бірге шетелде де одан әрі дамытуға күш салу қажет. Осы науқау арқылы чех ғалымдары вирустың түрлі заттар арқылы жұғын тоқтатуды көздейді. Жуық арада зарарсыздандырғыш қағаздың алғашқы бөлігін шығару көзделген. Дәурен Нақашұлы, Александр Грес, Дмитрий Лукша, Хабар 24, Чехия.